Ұлы дала елі шығыс пен батысты жалғаған ұлы жібек жолының орталығы болған. Қазақстан жібек жолы дәстүрін жаңғырта отырып, өз дамуының жаңа белесіне көтерілді. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев бес елдің елшілерінен сенім грамоталарын қабылдау барысында осылай деп мәлімдеді. Президент дипломатиялық қызметіне енді кіріскен Қазақстандағы Еуропалық одақ өкілдерінің жаңа жетекшісі Мажарстан, Польша, Вьетнам сондай-ақ Түркияның төтенше және өкілетті елшілерінің еларалық ынтымақтастықты нығайтуда еңбегі зор екенін айтты. Елбасы дипломаттар Қазақстанның сыртқы саясаттағы салиқалы ұстанымын жалғастырып, ынтымақтастықты бекемдей түсетіндігіне сенім білдірді. Құрметті елші мырзалар, сіздерді еліміздегі дипломатиялық қызметтеріңіздің ресми түрде басталуымен құттықтаймын. Еларалық ынтымақтастықты дамыту жолындағы жұмыстарыңызға зор табыстар тілеймін, өздеріңізге денсаулық тілеймін. Елімізде нұрлы жол инфрақұрылымдық даму бағдарламасы іске асырылуда. Оның мақсаты Қазақстанның көлік транзит әлеуетін барынша арттыру болып саналады. Сондай-ақ индустриялық инновациялық даму бағдарламасы бойынша жұмыстар жүргізілуде. Оның екінші кезең аясында металлургия, химия, мұнай химиясы, машина жасау, құрылыс индустрия, тамақ өнеркәсібі дамытылады. Бұл салаларда сіздердің елдеріңіздің іс адамдары қатынасады деп сенеміз. Нұрсұлтан Назарбаев бес елмен де етене араласып, жыл санап әр салада жүйелі даму байқалып, жоғары деңгейдегі сенімді диалог орныққанын тілге тиек етті. Ендігі меже экономиканың күретамырына қан жүгіртіп, ықпалдастықты арттыру болып табылады. Еліміздің етене араласуы жолында елшілер аянып қалмайтындықтарын жеткізді. Польша республикасының елшісі болып едішін зор құрметті айрықша жауапкершілік. Себебі Польша мен Қазақстанды мәдени және саяси экономикалық ынтымақтастықпен қатар екі ел халқының ғасырлық тарихи тығыз байналыстырады. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, барша Қазақстан халқына женіңіз гүлденіп, еліңіз аман болсын дегім келеді. Біз мажарлықтар Еуропадағы жалғыз көшпенді халықтардың біріміз. Және осы ұзақ жолға біз Батыс Қазақстаннан жол тарттық. Біздің бүгінгі достық және ынтымақтастықтағы қарым-қатынасымыз жыл санап бекемдеуде. Сонымен қатар, Қазақстанда елшілік қызметімді атқару барысында Экспо 2007 көрмесінің өтетіні қуантарлық жағдай мен үшін.